Армыстар аймақтың бастарнасында қорытынды жаңалықтар студияда Гауһар Муса, Сурда Удармада, Айгүл Жұмаш қызы. Қымбатты көрермен бүгін көретіндеріңіз. Елордада 8-ші наурызға орай жоспарланған мерекелік шаралар өткізілмейді. Ел президенті шешіміне әлемді үйлендірген тәж вирусы себеп. Құрылыс мерзімі мен сапасы басты назарда. Бүгін облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев өңірдегі құрылыс жұмыстарын пысықтады. Давайте конкретно работать. Конкретно давайте результат. 30-ға тарта тілші мен блогер өзара шапшаңдық сынасты. Алматыда бақ өкілдері арасында шаңғы жарысы өтті. Жетісу телеканалының артынан шығып бірінші орынға ие болдым. Ел президенті 8-ші наурызға ора елордада жоспарланған салтанатты жиынмен мерекелік концертті өткізбеу туралы шешім қабылдады. Бұл жайында Қасым Жомарт Тоқаев Твиттердегі парақшасында жазды. Мемлекет басшысының бұл ұйғарымына әлемді үрейлендірген коронавирус себеп. Халықаралық әйелдер күніне орай Нұр-Сұлтан қаласында жоспарланған салтанатты жиынмен мерекелік концертті өткізбеу жөнінде шешім қабылдадым. Бұл әлемде коронавирустың таралуына байланысты қауіпсіздік шарасы үшін жасалып отыр. Ардақты аналар мен аруларға зор денсаулық, бақ береке тілеймін. Таж вирусы тажалдай әлемді үрейлендіріп тұр. Әлем елдері қауіпсіздік шараларын күшейте бастады. Ауқымды мәдени және спорттық олимпиадалар кейінге шегерілуде. Мұндан бөлек коронавирус бой көрсеткен елдерге қатынауға тыйым салынды. Әуе жол қатынастары шектеліп жатыр. Мәселен, Қазақстанда Қытай Халық Республикасы, Иран, Италия, Жапония, Гонконг, Тайвань және Макао мемлекетінің тұрғындарына елге қатынауға шектеу қойылды. 5-ші наурыздан бастап бұл тізімге Оңтүстік Корея мен Әзірбайжан енбек. Денсаулық сақтау министрі мәліметінше 20-ға жуық тұрғын коронавирус күдігіне ілінген. Тексеру қорытындысына сәйкес індет анықталған жоқ. Қазіргі күнде 6474 адам әлі де бақылаудың астында. 6 қаңтардан бастап қазіргі уақытқа дейін қызуы көтеріліп, жедел респираторлық вирустық инфекциямен ауырған 186 адам ауруханаға жатқызылды. Олардың 166 жазылып шықты, қалған 20 адам стационарда ем алуда. Бірақ бұл науқастарда коронавирустық инфекция расталмады. Соңғы мәлімет бойынша Қытайда жаңа коронавирус жұқтырғандар саны 80 мыңнан асқан. Оның ішінде 2912-сі көз жұмды. 44462 адам емделіп шыққан. Қытайдан басталған коронавирус әлемнің 70 еліне тарап үлгерді. Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігінің мәліметінше коронавирус анықталған мемлекеттерде 95 мың қазақстандық бар. Қазір оларды эвакуациялау жұмыстарын қарастырып жатыр. Арнайы комиссия жұмыс үстінде. Мадина Берқызы, Жетісу телеарнасы. 2020 жылы Алматы облысында 730 нысан құрылысы жоспарланған. Оның 691-і жыл соңына дейін аяқталып өткізілуі керек. Ал тағы 39-ы ауыспалы. Алдағы шаруаларға республикалық және жергілікті бюджетті қосқанда 64,239 миллион теңге бөлініп отыр. Қаржыға биыл Еңбекші Қазақ, Көксу, Ескелді аудандарында мектеп салынады. Ал Көксу ауданындағы Айнабұлақ ауылында медициналық пункт, Ұзынағашта 100 төсектік перзентхана бой көтереді. Ауқымды жобалар жайын бүгін облыс әкімінің бірінші орынбасары тағы бір мәрте пысықтап алды. Ләззат Тұрлашев аудан қаладағы жауаптыларды мердігер мекемелерді жинап бір қатар тапсырма берді. Алғашқысы жұмысты уақытылы аяқтау десе де жылдан бітіреміз деп сапаны естен шығармауды қадап айтты. Өткен жылы бір қатар нысандарда олқылық болып құрылысты тоқтатуға тура келген. Кемшіліктер биылда қайталанбас үшін салғырт қарамауды тапсырды. Хотя они говорили, что в прошлом году это... Ойланбай жасайсындар да, заявку бересіндер, соның көйін жұмыстың жартысы біткенен көйін, оказывается, у вас орын дұрыс емес, или азайтасындар, или көбейтесіндер, соның көйін уақыт созылады, и құрылыстың мерзімінде уақытын өткізбейтін салдарының бәрі осы. Вот поэтому давайте сіздерге техсовет өткізіңіздер, жайдан жай болмасын. Давайте конкретно работать. Конкретно давайте результат.
Облыста 7000-нан аса мемлекеттік қызметкер бар, оның тең жартысынан астамы елдер. 8-ші наурыз мерекесі қарсаңында мемлекеттік қызмет істері облыс бойынша департаментінің өкілдері қыз-келіншектерге құрмет көрсетті. Салтанат сарайында 8-ші кереметі әлемнің атты салтанатты жиын өткізді. Басқосуға мемлекеттік қызметтегі ардагерлер өңіріміздің әртүрлі саласының дамуына үлес қосып, қоғамдық жұмыстарға белсене араласып жүрген 30-дан аса әйел келді. Ұйымдастырушылар олармен немен жарқын әңгімелесіп, нәзік жандылардың қоғамдағы рөлін ерекше екенін атап өтті. Бір қолымен бесік, екінші қолымен әлемді тербеген әйелдерді мейрамдармен құттықтап, әйел бақыты гүлін тарту етті. Көңілдерін серпілтіп, концерттік бағдарлама ұсынды. Талдықорған әуендер ансамблі мен шаһардың кішкентай өнерпаздары мың бұрала би билеп, ән салып мерекені одан әрі қыздырды. Отыз жылға жуық мемлекеттік қызметте жұмыс жасадым. Бірнеше мәртебелі қызмет жасап, зейнетке аудан әкімі лауазымынан шыққан болатымын. Бірақ сонда да өзімнің тәжірибемді, өзімнің білімімді пайдаланып, бүгінгі де күні білім саласында жұмыс жасап, өзімнің еңбегімді сіңіріп жүрдім. Біздің Қазақстанның әйелдері, қыздары еліне еңбек жасап, халқына еңбек жасап, осы биіктен көріне берсін. Денсаулық, амандық тілеймін. Комик жанрындағы әдеби шығарманың мәнін ашу, эссе құрау, мақал мәтел ертегіні көптеп білу. Бұл білім инновация мамандандырылған лицей-интернатында өткен облыстық қазақ тілі олимпиадасы үміткерлеріне қойылған талап тізімі. Жарқын болашақ ұранымен өткен дәстүрлі шара 200-ден аса әртүрлі ұлт өкілдерінің ұл-қыздарын біріктірді. Сахна төрінде жеткіншектер бар өнерлерін ортаға салды. Ал әділғазы мүшелері қатысушылардың сайысқа дайындығының жоғары деңгейін атап өтті. Қорытындыға сай Көксу, Панфилов, Сарқан, Алагөл, Қарасай және Талғар ауданының өрендері қазақ тілін жетік білумен дараланды. Сонымен қатар үздіктер қатарында Текелі, Талдықорған қаласының үміткерлері бар. Сайыс жүлдегерлеріне арнайы дипломдар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Енді олимпиада жеңімпаздары республикалық турнирде облыс намысын қорғайтын болады. Тілімізді дәріптеу ретінде биылғы жылы 10 рет осындай олимпиада жарыс болып жатыр екен. Ана тілін нағыз сүйетін жастар бар екенін біз өштерде байқап отырмыз. Өзбек балалары да болды, жаңағы ұйғыр балалары да болды, жаңағы кәрістің қыздары да өлең керемет айтты. Бәрі өзіміздің ұлттық ана тіліміз қазақ тілінде айтты. Осыған біз қатты риза болдық, осыған бір сондай бір керемет біз әсер алдық деп айтамыз. Өзіміздің арамызда іріктеу болды. Сол іріктеуден жетіген аспап мен осы бәйгеге шабып, осы байқауға қатысып тұрмын. Қарсыластарым әрине мықты болды. Негізі байқау көптен шыңдала берген соң аса қиын болған жоқ. Бірақ жетіген аспап өзі қиын болған соң кішкене сүйемелдеу қиынырақ болды. Жалғастырамыз. Қапшағай көп салалық колледжінде World Skill стандарттарын негізге ала отырып, болашақ маман иелері арасында чемпионат өтті. Жарыс жұмысшы кәсібінде оқитын студенттер арасында ұйымдастырылып, қатысушылар күні бойы түрлі сынақтан өтті. Жеңімпаздар анықталып, олар облыстық байқауға жолдама алды. Ажар Қарағайынова жарысқа қатысушы, қалалық көп салалық колледжде кондитер мамандығының екінші курсында оқиды. Бүгінгі сынақта білімгер үш жас түрін белгілі бір уақытта аяқтауы тиіс. Жалпы сайыскер 10 жасынан бұл өнерге әуес екен. Қазір 17 жастағы Ажар 50-ге тарта тағам түрімен десерттердің түр-түрін дайындай алады. Жарыс өте жақсы өтіп жатыр. Қазіргі кезде біз екінші тағамды әзірлеуге кірістік. World Skills сайысына мен қатысқаным өте қуаныштымын. Себебі қазіргі кезде бұл жастарға өте керек. Өйткені бұл сайыста жаңағы осындай біз тағамдар, жаңағы карвингтер жасау арқылы біз өзіміздің қызығушылығымызды арттырамыз. Және де өзіміздің мамандығымызға деген жаңағы қосатын үлесіміз өте көп болады. Жалпы іріктеу кезеңіне 6 мамандық білімгерлері қатысты. Олар дәнекерлеуші, аспаз, тігінші, токарь, сандық ақпараттарды қайта өңдеу, көліктерді жөндеу шеберлері. Жарыс күні бойы жалғасып, студенттерге өз саласы бойынша түрлі тапсырмалар жүктелді. Мәселен, мастер-слесарьлар автокөлік бөлшектеріне қатысты 5 тапсырманы уақытында жасап шығаруы тиіс. Балалардың легі өте жақсы. Біз осы мекемемен бірнеше жыл жұмыс істеп келе жатырмыз. Бұларға берілген тапсырма өте жақсы орындалуға жатыр. Міне, мәшіненің
двигатель дейміз ғой. Соны бұзып, жинау жағында, қазір мен сол жағын қарап жатырым. Берілген тапсырманы өте жақсы орындап жатыр. Бізде бір сағатқа берілген тапсырманы жігіттер 45 минутта орындап жатыр. Қапшағайда токер мамандары тапшы. Білім ордасында бұл салаға қатысты 66 маман даярлануда. Ең үздік бесеуі World Skills чемпионатында өз бақтарын сынады. Жалпы World Skills чемпионаты бұл колледжде алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Оған 30-ға тарта білімгер қатысты. Бұл байқау халықаралық деңгейде талай жылдан бері елімізде өткізілуде. Мақсаты жас мамандардың шеберлігін, біліктілігін арттыру. Ол 30 студент, сол 6 мамандықтың ішіндегі ең үздік, өз маманын жақсы біледі, өз мамандығын сүйеді деген студенттерді өндірістік оқыту шеберлері таңдап алды. Қазіргі өткізіліп жатқан конкурстың мақсаты мынау жас мамандардың, болашақ маман иелерінің біліктілігін артқызу, өзінің мамандығына деген қызығушылығын арттыру және ішінен білікті, білімді мамандарды таңдап алу іріктеп. Колледжішілік байқаудың жеңімпаздары облыстық чемпионатқа жолдама алды. Жалпы Қапшағай көпсалалық колледжінде 500-ден аса студент оқиды. Жыл сайын білім ордасы 8 мамандық, 16 біліктілік бойынша жұмысшы және орта буындағы 200-ге тарта маманды дайындап шығарады. Еске сала кетейік, оқу орны қаладағы фарфор зауытына жұмысшы мамандар дайындаған тұңғыш оқу орны болатын. Амина Құдайберген, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Әл-Фарабиді тану, әлемді тану. Ғұлама ойшылдың туғанына бұйыл 1150 жыл. Қыпшақ даласынан шыққан ол қалай Әл-Фараби атанды? Тілші толықтырсын. Әл-Фарабидің толық аты жөні Әбу Насыр Мұхаммад ибн Мұхаммад Тархан ибн Узлақ Әл-Фараби ат-Турки. Тарихшылардың дерегіне сүйенсек, ол түрік тайпасының дәулетті отбасынан шыққан. Бұған дәлел оның толық аты жөнінде Тархан деген атаудың болуы. Ұлы тұлға 870 жылы Отырар қаласында туған. Ежелгі Отырар қаласын арабтар Фараб деп атайтын болған. Осыдан бары бол Фарабтан шыққан Әбу Насыр атанған. Жалпы айтқанда Әбу Насыр Әл-Фараби біздің Қазақ мемлекетінің негізін құраған кезіндегі Қарлұқ хандығы дәуірінде өмір сүрген адам. Әл-Фараби өмір сүрген дәуірде Қарлұқ патшалығындағы діндердің ортасында қайшылықтың себебінен ғылымға деген мән берілмеу болды. Ал ғылымға жан тәнімен берілген Әл-Фараби үшін осы Түркістан аймағында немесе Қазақ даласында көп уақытын сарып етудің өзі оның ойлаған арманына жетуіне мүмкіндік бермейтін болды. Әбу Насыр заманында Отырар қаласында Асабай кітапхана болыпты. Ол сол жерден парсы, грек тілдерін үйренеді. Екі тілде ғылыми трактаттар оқиды. Фараб пен Бұқарада бастапқы білімін алған Әл-Фараби білімін жетілдіру үшін 12-16 жасында Бағдат шаһарына аттанады. Онда ол ғылым мен әртүрлі пәндерді оқып, зерделей бастайды. Әл-Фараби ғылым білім саласын іздеп дамыту мақсатында бірталай қалаларда ғұмыр кешкен болатын. Оның жалпы Мысыр, Бағдат, Шам қалаларында жалпы Әл-Фарабидің кезеңінде өмір сүрген ойшылдардың ерекшелігі, жалпы Әл-Фарабидің ерекшелігі батыс ғылымын талқылап оның трактаттарын талдауында. Әл-Фараби жалпы өзінің ұстазы ретінде немесе ғылымдағы басшы ретінде Аристотельді алатыны белгілі. Жалпы батыс пен шығысты үйлестіруші, батыс пен шығысты байланыстырушы. Әл-Фараби бірнеше ғылым саласымен айналысқан. Айтар болсақ, философия мен логика, саясат пен етика, музыка мен астрономия, 150-ге жуық философиялық және ғылыми трактаттар жазған. Ғылыми еңбектерінің ең әйгілісі музыка туралы үлкен трактат пен қайырымды қала тұрғындарының көзқарастары. Сондай-ақ кемеңгерлік меруерті, ғалымдардың шығуы, бақытқа жету, азаматтық саясат сынды тағы да басқа туындылары жарық көрген. Білім жолына түскен жан күнделікті күйбең тіршілікті ойламауы қажет. Адам басына қонған бақтың тұрақты болып қалуы жақсы мінез құлыққа байланысты. Бұл әлем ойшылы Әбу Насыр Әл-Фарабидің шынайы да өміршең пәлсапасы. Медет Жұмабай, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Райымбек ауданы Қарасаз ауылында Ұлы Абайдың 175 жылдығына арналған әдеби кеш өтті. Мұқағали туған өлкеде Абай шығармашылығы дәріптелді. Мәдени шараның ұйымдастырылуына аудан әкімдігі мен республикалық Мұқағали журналы ұжымы мұрындық болды.
Абай мен Мұқағали бұл қос алыпты біріктіретін күш әрине қарылың. Мұны қазақ халқы жақсы білет. Ұлы ақынның 175 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған мәдени шара ең әуелі әдеби көрмеден басталды. Мұнда Абай туындыларының алтын қоры ұсынылған. Бүгінгі әдеби кештің аты Абай жаққан бір сәуле сөнбеу үшін. Бұның өте терең мазмұны бар. Мұқағали ағамыз Абайдың рухын қайта тірілтсек деген арманды болған. Сол арман міне бүгін өзі жалғасын тауып жатыр. Ол арманды тірілтетін тек тәуелсіздік кені. Сол кезеңге біздің халқымыз жетіп отыр. Бүгінгі мерекенің ең бір басты мәні осында. Әдеби кешке ақын жазушылар мен мәдениет және өнер қайраткерлер қатысты. Арнайы шақырылған қонақтар қатарында мұзбалақ ақын Мұқағалидың ұлы Жұлдыз да бар. Мәдени шарада өлеңдер оқылып, классикалық әндер шырқалды. Сегіз аяқ, айттым сәлем қаламқас, көзімнің қарасы сынды әндерді жиналған қауым да қосыла шырқады. Биыл елімізде Абай жылына арналған 500-ге жуық республикалық және халықаралық деңгейде бір қатар іс-шаралар өткізіледі. Атаулы жылға орай ел бюджетінен 3 миллиардқа жуық қаржы бөлінбек. Тағы бір атап өтер жайт, әдеби және өнер саласындағы ең үздік шығармалар үшін мемлекеттік сыйлық енді Абай атындағы сыйлық деп аталады. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжеркенова, Ербол Атантелов, Жетісу телеарнасы, Райымбек ауданынан. Өнерге 40 жыл адал қызмет еткендер, Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткерлері, Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясының жеке дауыстаған әншілері Оралбай мен Аян Мұхамедиевтар мерейлі 60 жасқа қатар келді. Атаулы датаға орай өнермен өмірде қол ұстасып қатар жүрген жұп Талдықорғанда концерт берді. Шынайы талант иелеріне тыңдарман қошеметі ерен болды. Ерлі зайыпты әншілер құшақ-құшақ гүл астында қалды, дейді тілшіміз Күлжанат Мақұлжанова. Өмір тоғыстырды, өнер табыстырды. Оралбай мен Аян Мұхамедиевтар Петр Чайковский атындағы музыкалық колледжде танысыпты. Өнерге махаббат, өмірлік махаббат қауласты. 42 жыл бұрын Талдықорғанға қол ұстасып келген еді. Жұп жазбай бірге жүр. 1987 жылы еді. Екі бала кіріп келді кабинетіме. Қарасам Оралбайым тенор, жоғары дауысты. Диапазоны кең. Аян жоғарғы сопрано екен, дауысы әдемі, жақсы. Енді ондай баланы іздесең де болмайсың. Өздері көп тұрғасаң жұмысқа қабылдадым. Бір неке, бір қызмет. Екеуінің неке куәліктері мен еңбек кітапшаларында бір-бір мөрден ғана бар. Екеу ара махаббаттарына да алғаш қызметке тұрған облыстық филармонияға да адалдықтарын танытты. Қиын жылдарда да жайлы жер, жақсы жалақы іздеп кетпет. Жастық жігерлерін сахнада сарп етті. Ел жұртын рухани құтайтты. Жаңбыр жауса торғай балапанын қорғайды, бұршақ жауса қарабасын қорғайды дейді. Күйлі-күйлі түрлі-түрлі заман болады. Талдықорғанда да облыс орталы кетіп, күйзеліске ұшырап, свет жоқ, газ жоқ кездеде осы ұрлы руханияттың көшін жалғап, осы өмірге адал екендігін, осы өмірге адал екендігін дәлелдеп, сол ұлы көштің үзігі боп, жалғауы боп қалған азаматтық тұлғалық келбеттер үшін рахмет айтқым келеді. Оралбай мен Аян оркестр әншілері, жанды дауыста жандарын сала әншір қайтындар. Фонограмма дегенді білмейді, халықтың ерекше құрметтеуі де содан. Репертуарларында жүзден аса ән бар. Дені Шәмші Қалдаяқып, Илья Жақанып, Нұрғисат Лендейіп, Дәнеш Рақышып, Әшір Молдағайынып, Мұратхан Егінбайып пен Әли Алпысбайып сынды композиторлардыкі. Аян Оралбайды танығалы мен 35-40 жылдай болып қалды. Бұл кісілердің репертуары өте бай. Шетел, қазақ композиторлары халық әндерінің бәрін айту керек жанын беріп айтқан кезде бүкілдердің бүкіл жан дүниесімен еңбекқорлығымен біздің өңірге бүкіл қазақ еліне белгілі әншілер деп айтуға болады. Олардың еңбегі өте зор. Еңбегіне қарай өнбегі. Оралбай Аян Мұхамедиевтар Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткерлері, мерейтойлық бірнеше медаль, құрмет грамоталар мен алғыс хаттардың иегерлері. Ең бастысы, әнші жұпқа халықтың ықыласы зор. Оған есептік концерттері бойындағы сарт-сұрт шапалақ
құшақ-құшақ гүлдер айғақ. Міне бүгін асқаралы апысқа келіп, халықтың алдында есеп беру концертін беріп жатырмыз. Өйткені біз халықпен әрқашанда біргеміз. Өнер халықтық дейіз. Біз халық үшін өнерімізді аямаймыз, шырқай береміз. Бүгінгі кеш өте жақсы сәтті өтті деп ойлаймын. Келген халыққа ризамыз, құшағымызды гүлге толтырып, сонда керемет қыласпен, ниетпен, көңілмен бізді қабылдады. Мыңда бір алғыс, халық барда біз бармыз. Асқаралы алпысқа қатар келген бақытты жұптың көрер қызығы алда. Бір ұл бір қыздарынан жеті немере сүйіп отыр. Олар да тегіс өнерлі. Өмірлері әнмен өрілген жанұяның дәстүрін жалғайтын буын өсіп келеді. Бұйыртса, өнердің үлкен сахнасын бағындырар кішкентай Мұхамедиевтер әзірге гүл сыйлаушылар қатарында. Гүлжанат Бақылжанова, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Журналистке жет өнерде ас Алматы қаласында бақ өкілдері арасында шаңғы жарысы өтті. Аталған шараны SCG Қазақстан шаңғышы журналистер клубы ұйымдастырған. Бақ пен бап бәсекеге түскен сайысқа 30-ға жуық тілші мен блогер қатысты. Шаңғышы журналистер клубы алғаш 1954 жылы Европа мемлекеттерінде құрылған халықаралық деңгейдегі клуб құрамында қазір 30 елден 250 журналист тіркелген. Олар жылда әр мемлекетте дәстүрге айналған шаңғы жарысын өткізіп тұрады. Бақ өкілдерінің сайысы биыл Қазақстанда алғаш рет ұйымдастырылды. Айта кетейік, елдегі шаңғышы журналистер клубына биыл 8 жыл. Бұнда бізде осыдан бір 2 жыл бұрын бір 5 адам болатын клубта. Қазір 2 жылдың ішінде оның саны бір 35-ке жетіп қалды. Енді Құдай бұйырса, мына Жетісу өңірінің жігіттері осы жігіттері, қыздары осы клубқа қатысып не қылса, яғни бұл бір үлкен бір бұқаралық спорттың бір түріне айналады деген үмітіміз бар. Аталған сайысқа 30-ға жуық тілші мен блогер қатысты. Шараясында әйелдер 3, ерлер 4 шақырымға шаңғымен жүгіруден бақ сынасты. Үздік үштіктен табылған бақ өкілдері бағалы сыйлықтар және алғыс хаттармен марапатталды. Жарыс өте жоғарғы деңгейде өтті. Бұл жарысқа ең алғашқы қатысуым журналистер арасында. Қатысып, Жетісу телеканалының артынан шығып бірінші орынға ие болдым. Бұндай жарыстар жиі өтіп тұрса деген тілегім бар. Шара ұйымдастырушылары басты мақсат бақ өкілдері арасында салауатты өмір салтын кеңінен насихаттап өскелең ұрпаққа үлгі болу дейді. Алдағы уақытта шаңғышы тілшілер аталған спорттың таудан құлдилап сырғанау түрінен бәсекеге түседі. Келесі жылы әлемдік шаңғышы журналистер бәсекесі Қазақстанда ұйымдастырылмақ. Медет Жұмабай, Аманжол Жөнкөшев, Жетісу телеарнасы. Талдықорған қаласындағы Көктал шағын ауданында орналасқан нөмірі 11-ші орта мектепте волейболдан жарыс өтті. Доп додасы дене шынықтыру мұғалімі Сержан Дүзгенбаев еске алуға арналды. Ұлағатты ұстаз былтыр өмірден озған еді. Дүзгенбаев саналы ғұмырында оқушыларды волейбол ойынына баулып шеберлігін шыңдады. Нәтижесінде шәкірттері түрлі деңгейде өткен жарыстарда жүлдегер атанды. Өзі де қатысты. Үздік өнерімен көзге түсіп, сый құрметке ие болды. Бұл бәсекеге облыс орталығындағы орта мектеп ұстаздарынан 12 команда жиналды. Олар екі топқа өзара бөлінген ойын тартысты өтіп, жеңімпаздар мен жүлдегерлер мақтау қағаздарымен марапатталды. Бұл турнирді келер жылы да ұйымдастыру жоспарда бар екен. Біз 24-ші лицейдің командасы келдік. Енді шамамыз жеткенше мектептердің бәрі осындай турнирлардан қалмауға тырысады. Себебі бұндай турнирлар біріншіден спортшылар арасында, мектеп мұғалімдері арасында достықты, таныстықты жалғастырса, екіншіден жасөспірімдерді, соның арасында көптеген көрермендерді салауатты өмір салтына насихаттап сүйрелейді. Талдықорғанда жасөспірімдер арасында бокстан облыстық турнир басталды. Оған Жетісу өңірінің аудан қалаларынан 86 былғары қолғап шебер жиналды. Шара КСРО спорт шебері Сәбит Жаңатаев еске алуға арналды. Сәбит Жаңатаев Қазақстандағы бокстың дамуына өзінің үлес қосқан саңлақ, қайтпас қайсар мінезімен қажырлы еңбегінің арқасында КСРО біріншілігінде жүлдегер атанды. Кейін республикамыздың бірнеше мәрте чемпионы болып, халықаралық турнирлерде ел намысын абыроймен қорғады. Қазіргі жастар Жаңатаевтың үлкен спорт жолындағы жетістігіне қарап бой түзейді дейді мамандар. Сәбит Жаңатаевтың үлесі көп. Міне, біздің турниріміз енді үлкен трамплин болсын, балаларға үлгі болсын, жақсы турнирлер осылай, жақсы балалар өседі.
Бұл жарыста 10 мен 12 жас аралығындағы спортшылар сайысып жатыр. Дені рингте төселгендер. Соққылары да сауатты, қимылдары да ширақ. Осыдан қарап спорт сарапшылары болашақ әлемге әйгілі болатын чемпиондар өсіп келе жатқандығына шүбә келтірмейді. Он төрт салмақ дәрежесі бойынша былғары қолғап шеберлері мықтыларын анықтап жатыр. Жарыс 3 күнге созылады. Қорытындысы бойынша үздіктер іріктеліп, республикалық турнирлерге жолдама алады. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.